Қайырлы кеш көрермен, эфирде Алтай аптаны қорытындылайтын мен Гүлдан Айдар. Облыс әкімі Даниал Ахметов 1-90-ды қорытындылап, қала аудандардың әкімдерімен бірлескен кеңес өткізді. Аймақ барлық көрсеткіштерге қол жеткізу бойынша үздік бестікке енді. Бір қуантарлығы өңірде экономикалық көрсеткіштердің өсімінен оң серпін байқалып отыр. Алайда үнемі бақылауды қажет ететін бір қатар мәселелер бар. Соның ішінде бақылау ісінің күшейту міндеттері жайлы жиында сөз болды. Облыс әкімі жиында баға қатаң бақылауды қажет ететіндігін айтты. Әсіресе Семей мен Өскемен қаласында үй жанындағы дүкендерге тексеру жұмыстары жүргізілмейтіндігіне назар аударып, әкімдерге ескерту жасады. Аталған сауда нүктелерінің саны 3000-нан асады. Алайда олардың тек небәрі 30-ы ғана тексерілген. Сәуірдің 1 мен 4 аралығында 1606 үй жандағы дүкендер тексерілді. Жалпы жиыны 280 рейд жүргізіліп, 7 бұзушылық анықталды. Өскемен қаласы бойынша 10 рейд жүргізіліп, 1 бұзушылық анықталды. Қала бойынша 30 дүкенде тексеру жалғасуда. Үйлердің жандағы дүкендердің барлығын тексеруді әкімдерге тапсырамын. Одан бөлек Курчатовта 33, Абай ауданында 62, Жарма ауданында 182, Катонқарағай 140, Жалдай ауданында 102, Тарбағатай 166, Олан ауданында 104 дүкенде тексеруде. Сондай Өскемен мен Семей қаласының әкімдеріне де тиісті шараларды қабылдауды міндеттеймін. Сондай облыс басшысы әкімдер қалалық облыстық мәслихаттардың депутаттарымен бірге баға белгілеу мәселелерін нақты бақылауға алуы тиіс екендігін жеткізіп, салық комитетінің мамандарына Алакөл жағалауында жұмыс істейтін кәсіпкерлермен кездесуге тапсырма берді. Бұл жерде кәсіпкерлерге пандемия кезінде түрлі жеңілдіктер жасалғанымен, олардың әлеуметтік жауапкершілікке ие болатын кез келгендігін атап өтті. Бұдан бөлек жылу желілерінің келесі жылыту маусымына дайындығы мәселесі қаралды. Нұржан Сайлаубекұлы, сізге осы аптаның ішінде Риддер жылу электр орталығының басшыларымен кездесу ұйымдастыруыңызды тапсырамын. Келесі аптада менде Риддер жылу электр орталығының дайындығы жөнінде шешім шығаруға бағытталған кездесу болады. Бұл мені алаңдатып отырған жайт. Себебі мен станция иелері жақтан белсенділікті байқамаймын. Біз тиісінше барлық шараларды қабылдауымыз қажет. Сөз соңында облыс әкімі глубокое қазандығының құрылысын аяқтау мәселесі бойынша түрік инвесторларымен кездесетіндігін айтты. Нарықты тағы қымбатшылық күтіп тұр. Бағаның күрт өсуі шығыс қазақстандықтарды қыспақ қалуда. Жақында республикалық бақ өкілдері Ресей Федерациясы тарапынан бидай экспортына тыйым салынуына байланысты астық тапшылығы болу мүмкін деген ақпарат айтқан болатын. Алда оннан жасалынатын өнімдердің бағасы қанша пайызға өспек? Облыста астық ұн қоры жеткілікті ме? Тілшіміз баяндасын. Бұл күні еліміздегі бір тонна бидайдың бағасы 160 мың теңге. Ұн тартушылар қазір елдегі ұн қоры екі аптаға ғана жететінін айтады. Содан кейін барлық диірмендер жұмыстарын тоқтатады дейді. Саладағы қызметкерлер Ауыл шаруашылығы министрлігінен бидай экспортына тыйым салуды және қорларды түгендеуді жүргізуді талап етеді. Қазақстанда 170 диірмен бар. Жалпы өнімділігі жылына 10 миллион тонна. Біз жылына 2 миллион тонна тұтынамыз және 1,5 тонна ұнды экспортқа сата аламыз. Сақтықта қорлық жоқ. Республика көлемі былай тұрсын, облыстағы бұған қатысты жағдайды бағамдады. Осы жөнінде Шығыс Қазақстан облысы ауыл шаруашылығы басқармасының мамандары өңірдегі бидай қоры 3 айға жеткілікті деп жауап берді. Облыс бойынша 2950 тонна ұнның бірінші сұрыпты ұнның қоры бар. Оның ішінде 1300-ден астамы ұн тарту комбинаттарында. Және де осы ұн шайдан астам уақытқа жетеді осы облыс бойынша. Және де 40-30 мыңнан астам бидай бар. Жағдайды реттеп, бағаны тұрақтандыруға ауыл шаруашылығы ведомствосы, облыстық әкімдік және азық-түлік корпорациясы арасында 3 шақты меморандум жасалды. Онда 1 тонна ұнның бағасын 90 мың теңгеге түсіру керектігі көзделген, ал 1 килограмм бидай өнімі 90 теңге болатыны айтылған. Осы меморандумда азық-түлік корпорациясы бидайды 90 теңгеден жеткізетіні жазылған. Бүгінде ұн тартатын кәсіпорындардың тізімі анықталды. Енді барлығы нан пісірушілердің өздеріне байланысты. Арзан ұн бар, арзан астық бар тізімге сәйкес олар жұмыс істейді.
Қанат Қасымовтың айтуынша, наурыз айында 470 тонна бидай сатылған. Меморандум аясында жұмысын бастаған Шығыс Қазақстан облысындағы екі кәсіпорын қазірдің өзінде 125 тонна ұн өндірді. Одан әрі бұл ұн аудандық әкімдіктердің өтінімдері бойынша ауыл шаруашылығы басқармасына нан пісірушілерге жіберіледі. Сондай-ақ облыстық азық-түлік корпорациясының басшысы бұл астықтың тек бірінші бөлігі екенін айтты. Жақында бидайдың екінші қоры әкелінеді. Осылайша нан тоқаш өнімдері бағасының айтарлықтай өсуіне жол бермеу жоспарлануда. Виноградов көшесіндегі 22-ші көп қабатты үйдің тұрғындарын толғандырған мәселе жедел саты. Бүгінде жоғарғы қабатта тұратын адамдарға қиындық туғуда. Азаматтар көпшіліктің сөзіне құлақ асар адам табылып, мәселенің бір жақты шешілгенін қалайды. 22-ші көп қабатты үйдің тұрғындары қорқынышпен лифтке отырады. Олардың басты уайымы қажетті қабатқа аман-есен жету. Жедел сатының істен шығып, ішінде сағаттап көмек күтуден жалықтық дейді. Кейбірі күн сайын баспалдақпен көтеріліп, түсуге мәжбүр. Бұл әсіресе қарттар мен аналарға оңай соқпайды. Мен 91-ші жылдан бері осы үйде тұрамын. Лифт күрделі жөндеуден өткен жоқ. 5 жыл бұрын жедел сатыға әрлеу жұмыстарын жасады. Ақша жинап, линолеум мен шамдарда ауыстырды. Сонымен тоқтап тұр. Керекті қаражатта жинап бердік. Бірақ соңында бізге ешкім есеп берген жоқ. Мұнда негізінен тұрғындардың басым көпшілігі зейнеткерлер. Жастар аз. Ал қариялар үшін 8-9 қабатқа көтерілу өте қиын. Елімізде жыл өткен сайын зәулім ғимараттар мен тұрғын үйлердің қатары көбейіп келеді, ал биік нысандардың жоғары қабатына жылдам жету үшін жедел сатылар орнатылған. Бірақ олардың қауіпсіздігі үнемі ескеріле бермейді. Соның салдарынан зардап шегіп жатқандар бар. Расымен де жедел сатыны қолдану күннен күнге қауіпті болуда. Ол бұзылып қайта іске қосылғаннан кейін лифт ырғитындай сезіледі. Ішінде тұрғанда тіптен қорқынышты. Маған 8-ші қабатқа сөмкелермен, балалармен, арбамен көтерілуге тура келеді. Шынтуайтына келгенде өте қиын. Тұрғындардың айтуынша, олар бірнеше рет өз шағымдарымен түрлі мекемелерге жүгінген, бірақ еш нәтиже жоқ. Барлық пәтер иелері осы мәселеге білек сыбана кірістік. Біз тіпті қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміне хат та жаздық. Лифттер жылы деген акциясында бірқатар жедел сатылар ауыстырылған. Басым бөлігі Стрелка, Жібек, Маталар комбинаты аудандарында. Ал біздің ауданға көңіл аударылмады. Бүгінге ондай бағдарлама жоқ секілді. Ескі лифтілер көп, оларды ауыстыру керек. Оған біздің шамамыз жетпейді. Жедел сатына ауыстыру жұмыстары жоспарланған ба? Әлде мұны тұрғындардың өздері жасауы керек пе деген басты сауалға жауап іздеп, мамандардың пікірін біліп қайттық. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі бұл мәселені шешуге міндетті. Менің білуімше, қазір жөндеу жұмыстары мен пайдалану үшін нормативтік құжаттар әзірленуде, жобалар да дайындалу үстінде. Мемлекет тарапынан қаржы бөлінгенімен тұрғындар лифтіге өздері жауап береді. Былтыр Ақтау қаласында жолаушылары бар жедел саты шахтаға құлаған еді. Ал 2021 жылдың шілдесінде мұндай оқиға Нұр Сұлтан қаласында болған еді. Салғырттық болса, мұндай жағдай Өскеменде де қайталанбасына кім кепіл. Қашаңғы үреймен өмір сүреміз дейді тұрғындар. Белоусовка ауылының тұрғындары ауыз суға қол жеткіз алмай отыр. Олар жазған арыз шағымымызға әкімдіктегілер дұрыс жауап бермеді дейді. Тұрғындар тіршілік көзінсіз қалай тіршілік етерлерін білмейді ал. Өркениетті елде ауызша өмір сүріп жатырмыз деген тұрғындардың жанайқайын арна тілшісі тыңдап қайтты. Көріп отырғандарыңыздай, Белоусовка ауылындағы барлық жағдай осындай. Суды да сатып ішет, ыдыс жууға да мүмкіндіктері жоқ. Глубокое аудандағы Белоусовка ауылы облыс орталығынан небәрі 20 шақырым шалғай жатқан елді мекен. Ауыл тұрғындары қалаға жақын тұрсақ та тіршілік көзіне қол жеткізе алмай келеміз дейді. Бұлай судан тарығамыз деп ойламағандарын айтады. Біз мысалы неге өркениетті елде тұрып жатсақ та осындай мәселе бар. Екі этажды, көп этажды үйде тұрсақ та не күндіз жоқ су, не түнде жоқ. Мысалы кешіріңіздер, дәретхананың жаңағы суын ағызайық десек, сондай мәселе бар. Мысалы оны да ағыза алмаймыз, балаларды суға түсіре алмаймыз, не кіріміз жуылмайды. Ауылдағы Панфилов көшесіндегі 8 және 10-ші екі қабатты мына үйлерде 30-дан аса отбасы тұрады. Кейбір ауыз суды дүкеннен сатып ішіп отырса, енді бірлері ауылдың әр басындағы туыс таныстарының үйінен барып алады екен. Пластик бөтелкелері мен су тасудан қажығандарын айтады. Облыстық әкімдікке бардық дейді, тұшымды жауап та ала алмаған. Немайда 2 жыл болды, біз мына хатты жазғанбыз. Мына хатты біз жаздық, бірақ бізге мұнда ответ келді. ЖКХ-дан келді, областной акиматтан келді. Почему-то акцент бүйтіп айтты, что напор хороший.
Ну, напор воды откуда будет хороший, если нету воды? Я, шынымен де, қысым былай тұрсын, су жоқ. Бұл сұрақтың жауабын жауаптылардың өзінен естедік. Частый сбой вызваны с порывами. Мұнда құбырлар жиі жарылады. Қазіргі уақытта ол жерде екі бірдей су құбыры жұмыс істеп тұр. Су құбырының жұмысы дұрыс реттелмегендіктен, сондай-ақ түрлі апат жағдайлар салдарынан қысымға шыдай алмай жаңа су құбыры тоқтап қалады. Кейіннен автоматты түрде ескісі қосылады. Ал ескісінің бүкіл ауылды сумен қамтамасыз етуге күші жетпейді. Бұл жерде ескеретін нәрсе тұрғындар арызына аталған мәселе бойынша дұрыс жауап қайтарылмаған. Хат түрінде берілген жауап ашып жазылмаған. Десекте судың ақшасын төлеп отырғандықтан жұрттың ісін шешу салалық басқарманың мойнында екенін ұмытпаған жөн. Сыбайлас жемқорлықпен күресу алдыңғы қатарлы мәселенің бірі. Қоғамға зор қауіп төндіріп, орасан кесел келтіретін осынау келеңсіз әлеуметтік құбылысқа қарсы шаралар жүйелі қолға алынып отыр. Мәселен, бүгінде мемлекеттік сатып алуды агенттік бірыңғай терезе арқылы қадағалауда. Нәтижесінде қаншама қаражат үнемделіп, бюджет әділ бөлінуде. Сыбайлас жемқорлықты болдырмау мақсатында іске асырылып жатқан жобалар легі жетерлік. Соның бірі 2020 жылы ашылған сатып алудың бірыңғай терезесі атты ақпараттық жүйе. Порталдың көмегімен 3 жыл ішінде Шығыс Қазақстан облысының сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметі 5,1 миллиард теңгеден астам сомаға бюджет қаражатын тиімсіз пайдаланудың алдын алды. Агенттік мемлекеттік сатып алуға әрдайым мониторинг жүргізіп отырады. Қажеттілікке сатып алынатын тауарлардың бағасына біз зерттеу жүргіземіз. Зерттеу медианалық орта баға арқылы жүргізеді. Яғни осы ұқсас тауарлардың бағасын портал бүкіл республика аумағында зерделеп орта бағасына шығады да. Әрине, қателікпен кететіндерде жағдайлар кездесіп жатады. Жауапты қызметкерлердің өз немқұрайлықпен қарауына сарабына өтір қоятын жерде өтір қоймай, не болмаса мың деп жазылатын жерде миллион деп жазылып кететін, не болмаса сатып алынатын тауарлардың саны азайтылып жазылып кететін жағдайлар болады. Ондай жағдайдың бәрінде бірден біз реакция көрсетіп, тиісті шешім қабылдауға ұсыныс береміз. Егер қандай да бір жемқорлық қаупі туындаса, тапсырыс берушіге тауарлар мен қызметтерге тапсырыс беретін мемлекеттік органға хабарлама жолданады. Берілген кеңестен кейін бағаның орынсыз қойылғаны немесе басқа да кемшіліктер анықталса, байқаудың қатысушысы ауыстырылады. Мысалға, облысымыздағы ауыл шаруашылық колледждерінің бірлігіне ауыл шаруашылық техникасы трактор 48 миллионға алынбақшы болған. Жалпы осы ұқсас тракторлардың бағасы негізі 17 миллионға дейін алынуға болатындығы анықталып, сәйкес ұсыныс енгізілді. Яғни бюджет қаражатына жоспарланған ақша 48 миллионнан 17 миллионға түсіріліп, сәйкес үнемделген қаржы басқа сол мекеменің басқа қажеттілігіне жұмсалды. Сонымен қатар портал ең ірі тапсырыс берушілер мен жеткізушілерді зерттеуге, бәсекелестерді бағалауға мүмкіндік береді. Осы тақырыптарға қарай жалғастырамыз. Бүгін бізде қонақта Архат Бейсенбаев, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Шығыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің превенция басқармасы басшысы. Студиямызға қош келдіңіз. Кеш жарық. Енді қоғамда сыбайлас жемқорлық қылмысы азаймай тұр, ұсталып жатқандар да аз емес. Қалай ойлайсыз, енді жемқорлық елімізде неге тыйылмай тұр? Жемқорлықтың тыйылмай тұрғандығы себебі, сыбайлас жемқорлықтың негізі түп тамырына келетін болсақ, бұл елімізде осы 30 жыл тәуелсіздік алғаннан бастап оған дейін де болып жатқан әлеуметтік құбылыс. Барлық қазіргі уақыттағы ғылыми техникалық жетістіктерді пайдалана отырып, әлеуметтің халықтың өзгерісіне байланысты соның барлық жетістіктерін пайдалана отырып осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл толық жүргізілуде. Өздеріңіз көріп отырсыздар, сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет кінәлі тұлғаларды анықтап, сотқа жолдау арқылы, сотқа қылмыстық жауапкершілікке тарту іс-әрекетін күшейтіп, жұмысын жүргізіп жатыр. Бірақ қазіргі уақытта сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясат концепциясына байланысты осы сыбайлас жемқорлықтың салдарымен емес, себептерімен күресу басты бағытқа қойылған, басым бағыт ретінде. Сондықтан негізгі қазіргі уақыттағы көзқарас бұл жерде сыбайлас жемқорлықтың ең негізгі түп тамыры бұл адамның парасаттылығына байланысты, адамның өзінің санасына байланысты екендігі мойындалып отырған себеп. Сондықтан қазір осы халықтың сенімшенімдіктердің мемлекеттік қызметкерлердің парасаттылығын
санасын өзгертуге бақталған шаралар бірінші кезекте жүргізіліп жатыр. Сыбайлас жемқорлық жойылма деп айтуға келмейді. Сыбайлас жемқорлықты біздің тәуелсіз елімізде түп тамырымен жоюға біздің барлық мүмкіндігіміз бар деп өз басым сенемін. Сондықтан тиісті шаралар қолданылды. Енді тиісті шаралар деп жатырсыз, арнайы порталда құрылған екен 2020 жылдан бастап. Енді тағы да осы жемқорлықпен күресудің өзіңіз қандай жолын ұсынар едіңіз? Сыбайлас жемқорлықтағы көріністердің орын алатын көп саласының, негізгі саласының бірі ол мемлекеттік сатып алу саласы екені бесенеден белгілі. Барлық адамдар өзіміз көріп отырмыз. Біздің сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің іс-тәжірибесі де осыны көрсетеді. Осы салада болып жатқан істердің алдын алу мақсатында кеше сізге өзіңізге түсіндіріп көрсеткеніміздей, бізде бірыңғай мемлекеттік сатып алу терезесі порталы іске қосылған 2020 жылдың ақпан айынан бастап жұмыс істеп келеді. Бұл порталдың негізгі қағидасы, негізгі жұмыс істеу принципі ол мемлекеттік сатып алу лоттары жарияланған кезде сол лоттардағы бағалардың негізділігін, нарықтық бағаға сәйкестігін алдын ала тексереміз. Яғни сатып алу жүргізілмей тұрып, алдын ала жарнама жарияланымдар шыққан кезде алдын ала зерделеніп, анализ өткізіліп, сол бағаның қымбат еместігіне көз жеткіземіз. Егер де осы мемлекеттік сатып алу процедурасына ұсынылған баға, сатып алушының бағасы анағұрлым нарықтық бағадан жоғары болған жағдайда бірден сәйкес ұсыныс енгізіледі. Осы бағаның нарықтық бағаға сәйкестендіріп, арзанырақ бағаға алуға. Осындай шаралардың нәтижесінде біздің облысымызда 2020 жылдың ақпан айынан бері 5 миллиардтан астам бюджет қаражасы үнемделіп, басқа қажеттілікке жұмсалды. Жалпы қазіргі уақытта осы мемлекеттік сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл саясатының тұжырымдамасына сәйкес, концепциясына сәйкес тиісті шаралардың барлығы жоспарланып, жұмыстар жүргізілуде. Енді осы тәсілдерге қосымша бұл концепцияның өзі дүниежүзілік жоғары тәсілдерге жасалған орындықтар орындап сол негізделіп, сондықтан осы жоғары өркениетті елдердің үлгісін пайдалана отырып, біздің еліміздің, өзіміздің өркениетіміздің дәстүрлерімізге ұштастыра отырып, біздің моральдық құндылықтарымызбен байланыстыра отырып, тиісті сыбайлас жемқорлықты адал күйде арылу үшін тиісті шаралар толық қолданылуда деп есептеймін. Әрине қажет болған жағдайда, өз тиімділігін көрсете білген жағдайда қосымша тәсілдер ұсынылып жасалатын болатынына сенімдіре аламын сіздерге. Енді облыс көлемінде жалпы жемқорлықтың жою туралы көптеген іс-шаралар атқарылып жатыр дейсіз ғой енді. Архат мырза, студиямызға келіп, көрерменнің жалпы өзіміздің сауалдарымызға жауап бергеніңізге рахмет, уақытыңызды бөліп. Құрметті телекөрермен, біз эфирімізді мен қарай жалғастырамыз. Халық әртістері Абдуллиндер атындағы Шығыс Қазақстан өнер училищесінде Валентин Макшаевтың туғанына 90 жылдығын атап өтті. Ол өз уақытының таланты музыканты, мықты педагог. Оқу орны қабырғасында көп еңбек сіңіріп, әлемдік деңгейде де танымал болды. Еске алуға арналған концерттік шарада әріптестерім болып қайтты. Қазақстанның үздік трубашысы, сүйікті ұстаз, нағыз өз ісінің маманы, музыканттың көзін көргендер Валентин Макшаевтың жарқын бейнесін осылай еске алады. Мерейтойға бірнеше шара орайластырылған. Оның ішінде алғаш рет ұйымдастырылатын мысты өрмелі аспаптар байқауы, ғылыми-практикалық конференция, концерт және шеберлік сағаттары бар. Сонымен қатар оқу ғимаратында бірнеше рет педагог атында сынып ашылды. Әріптестері бұл оған деп көрсетілген құрметтің бір парасы ғана дейді. Трудовая деятельность Макшаева Валентина Георгиевича. Валентин Макшаевтың еңбек жолы педагог-музыканттың қандай болу керектігінің нағыз көрінісі. Оның жолы өз кәсібіне деген адалдық. Жас ұрпақ үшін, соңынан ерген ұстаздар үшін үлгі деуге болады. Бүкіл республика білетін шығармашылық интеллигенцияның өкілі. Десе де ол өте қарапайым, тәртіпшіл жан еді. Өз заманында Валентин Макшаев өзіндей трубашы шәкірттерін тәрбиелеп шығарды. Оның түлектерінің алды республикаға танылса, талай әлемдік сахнада өнер көрсетіп жүр. Словами передать просто невозможно. Сөзбен жеткізу мүмкін емес. Ең алдымен жаны жайсаң адам еді. Әкеміздей болды. Екіншіден бізді тәрбиелеп шығарды.
Шараға 30 жылдай бірге жұмыс істеген досы Сергей Касачев те келді. Өнердегі серігі әріптесін сағынышпен еске алады. И все время меня удивляло. Оны педагогтар да, студенттер де жақсы көретін. Шыны керек, барлығына бірдей жағу оңай емес, ал оны бәрі сыйлайтын. Меніңше бұл оның жақсы адам болғандығының дәлелі. Валентин Георгиевичтің өмірден озғанына 15 жылдан асты. Дегенмен, оның өшпес өнер мұрасы мен бейнесі ұмытылмақ емес. Аптаның айшықты жаңалықтары осындай, келесі жұмада жүздескенше амандық болсын.